Армысыздар, құрметті спорт серігім, эфирде спорт тайм хабары және оның ұсынушы Мұрат Мұқашұлы. Бұл жолы біз Қаратал ауданы Үштөбе қаласындамыз. Бүгінгі хабарымызда жергілікті ауыр атлетика және пауэрлифтинг шеберлері жайында айтамыз. Біздің қасымызда осы жердегі ауыр атлетика шеберлерін баптайтын бапкер Жандәулет Бекболатов. Жандәулет, сізге енді келіп қалдық, сізде облыс чемпиондары, кейін Илья Ильиндей, басқа да өзіміздің мақтаныштарымыздай ел намысын қорғайтындай шеберлер жүр дейді. Я Арина Бар. Мне мысалы Бөрібек Ұлан. Ұлан. Алматы облысының чемпионы. 42 килограммда. 42 келеде, ел чемпионы. Облыс чемпионы. Облыс чемпионы. Бәрекелді. Спорт шеберінің үміткер. Әзірдің өзінде үміткер, иә? Үміткер. Спорт шеберінің үміткерін орындады негізі. Бәрекелді. Жарыста. Бәрекелді. Ұлан енді Қаратал ауданы үште қаламыз. Қаратауда ғана емес, жалпы облысымыздың болашағы ғой. Облыстың чемпионы ғой. Облысымыздың болашағымыз, бұйырса, еліміздің болашағы. Еліміздің болашағымыз ғой, бұйырса, Қазақстанда отса, ары қарай енді жол ашылады деп ойлаймыз. Бәрекелді. Олан неше уақыт болды айналысып отқанына, сізге шәкірт болғанына? 3 жылдай болып қалды қатысқанына. 7-ші класстан бері, қазір уже 10-ші класс, колледжде оқиды. 10-ші класс іштей. Колледжде оқиды, мына БСТК дейді ғой, колледж Үштөбе қаласында. Неше жарысқа түсті Олан осы 3 жылдар аралығында? Біраз жарысқа қатысты оған. Белгісі зыплай айтсақ. Бірақ ең жоғарғы нәтиже әзірше облыс чемпионы. Облыс чемпионы, спорт шеберінің үміткері. Енді қалай Олан, маман ретінде 3 жылда айналысып, облыстың шыңын бағындыру, ол да үлкен нәтиже ғой. Иә, ол біраз нәтиже. Облыста өйткені Қазақстанның чемпиондары бар облыста. Оту қиын, біздің облыст. Облыс тұтса, Қазақстанда уже примерно 3-ші орын, 2-ші орын деген не ғой, нәтиже ғой. Өйткені бізде дәреже бәсекелес жоғары. Үштөбелік маманның айтуынша, Қазақстанды ұту оңай шаруа емес. Ел біріншілігінде топ жару әлемдік сайыста жүлдегері атанумен пара-пар келетін жетістік саналады. Ішкі чемпионаттардағы жарыстарда бәсекелестік өте жоғары дәрежеде. Жеңіс тұғырына тек мықтының мықтысы ғана көтеріледі. 3 жыл бойғы тынымсыз дайындықтың нәтижесінде облыс тұтқан Ұланнан бапкері сондай үлкен үміт күтеді. Неше жарысқа қатысты Ұлан осы 3 жылдар аралығында? Біраз жарысқа қатысты Ұлан. Белгісі зыплай. Айтсақ. Бірақ ең жоғарғы нәтиже әзірше облыс чемпионы. Облыс чемпионы, спорт шеберінің үміткері. Енді қалай Олан, маман ретінде 3 жылда айналысып, облыстың шыңын бағындыру, ол да үлкен нәтиже ғой. Иә, ол біраз нәтиже. Облыста өйткені Қазақстанның чемпиондары бар облыста. Оту қиын, біздің облыст. Облыс тұтса, Қазақстанда уже примерно 3-ші орын, 2-ші орын деген не ғой, нәтиже ғой. Өйткені бізде дәреже бәсекелес жоғары. Облыстан шығу, ары қарай Қазақстанға жету қиын. Бәрекелді. Ұланның енді болашағынан үміт күтесіз ғой. Бұйыртса, иә. Жандәулет Қаратал ауданының тумасы, Үштөбе ауыр атлетика мектебінің түлегі. Жастайынан спортқа әуес болған. Оған еркін және қазақша күреспен шұғылданған әкесінің де ықпалы бар. Бірақ маңдайына палуан болу жазылмаса керек. Зілтемішлерді көрген соң өмірлік таңдауымды тапқандай болдым дейді бапкердің өзі. 5-ші класқа көшер кезде бастадым ауыр атлетикамен айналысуды. Негізі әкем бар деді басында. Сосын әкем айтқан істедім, бардым, келдім, көрдім. Басында үлкен-үлкен жігіттер, денелі-денелі жігіттерді көріп, содан кейін қызыға бастадым. Ақырындап-ақырындап жарыстарды, бірінші жарысымда 3-ші орын алдым, солай-солай ақырындап басталды спорттық. Сосын біраз Қазақстанды, облыстарды ұттым. Ұтқаннан кейін, ұтқан сайын ары қарай қызығушылық азартқа қосыла берді, қосыла берді. Неше жыл айналыстың? 13 жылдай ма? 13 жылдай. 5-ші класстан уже 22 жасыма, 23 жасыма дейін. Айналыстың. Серьезно жаңасы. Не секілді. Профессиональный спортсмен ретінде. Ол ауыр атлетикамен спорт шебері дәрежесіне дейін айналысты. 23 жасқа дейінгі спортшылар арасында ел чемпионатында топ жарды. Шетел асып, ел намысын қорғаған кездері де болды. Бірақ ел ішіндегі бәсекелестіктің өзі жоғары болуы себепті Жандәулет спорттық мәнсабын ерте аяқтауға мәжбүр болған. Турнир болды, международный турнир Қырғызстанда. Международный турнирде 3-ші орын алдым, ең үлкен жарысы. А одан кейін қазақстандар көбісі. Чемпионат қазақстандар. Енді негізі Қазақстанда отыру бізде нәтиже қиын. Олимпиаданың чемпиондарымен жарысасың ғой Қазақстанда. Ары қарай шығу сол олимпиада чемпиондарын жаңа жүлдегерлердің ұтқанының өзінде сонда ғана ары қарай алып кете аласың. А былай Қазақстанды ұтудың өзі бір талай бәсекелес, иә, соперничество. Біраз бар.
Жандаулеттің туған інісі де осы залда жаттығады. Ол өз салмағында жетісу жеріндегі үздік спортшылардың бірі. Облыс біріншілігінде қатарынан үш мәрте чемпион атанған Бақнұрдың жолына ағасы үлкен үмітпен қарайды. Келесі болашақ чемпионымыз, үмітіміз Қазақстан. Бекболатов Бақнұр. Бақнұр. Иә, облыс чемпион болды. Осы қатысқанына бір 2 жылдай болып қалды. Өзім інім. Бәрекелді. Бақнұр, 2 жылдың ішінде облыстың чемпионы атанды, иә? 2 жылдың ішінде. 2 жыл. Бәрекелді. Ең кішкентайлар арасында болғаннан кейін салмағы да біраз жеңілдеу де. Соперник болмады. Кішкентайынан қатысты, иә, қарсылас болмады. Он баланың ішінен бірінші орын. Бірақ оның өзінен... Оның өзі, иә, нәтиже үлкен жетістік бізде. Оның өзінде бәсекелес көп, кішкентай салмақтың өзінде. А, Бақнұр өзіңіздің туған бауырыңыз, иә? Иә, туған бауырым. Бәрекелді. Енді өзіңіз өттіңіз ғой осы жолдан. Ініңіздің де сіздің ізіңізді басқанына қарсы болған жоқ шығарсыз? Жоқ, қарсы болған жоқпын. Бәлекелі. Өзі қалады соны. Осы спортты қалады? Иә, спортты қалады. Енді Бақнұрдай кішкентай балалар келіп жатса, демек біздің Қаратал ауданында осы жақта қызығушылық бар екен? Бұйырса, иә, бар, ақырындап келе жатыр. Басында кішкене қиындау болған жұмысқа тұрғанда. Бала жинаудан ақырын-ақырын сосын тартыла бастады. Бірін артынан бірі келеді. Постоянно. Агитация жасадық, біраз жүрдік, мектептерді араладық. Мектептерді аралайсыз, насихат жасаймыз. Иә, мектепте насихат жасаймыз, иә. Шақырамыз, ақырындап келе бастайды. Басында бәрі топырлап келеді мектептен. Абыр топыр болып, сосын ақырындап тарай бастайды. Өйткені ауыр атлетика болғаннан кейін қиын ғой. Көбісі әлсіздер, сол мықтылар іріктеледі, қалады мықтылар. Мықтылар қалады. Мықтылар қалады, сосын ақырындап баламен жұмыс жасаймыз. Баламен жұмыс жасаған енді жаңағы. Келесі бауырды бермейміз ғой, басында ақырындап үйретеміз. Баланы бұл спортқа бейімдеудің өз тәртібі бар. Залға енді келген өрендерді алдымен жақсылап дайындайды. Бұл жігіттерін қатайтады. Содан кейін ас салмақтарды көтертеді. Ең басы бала келгенде разминка, общий дене қыздыру, оны көбісі біледі ғой. Сосын міне, ералип жасаш. Рывок сделай. Кішігірім таяқпен осылай бірінші үйретеміз техниканы. Аха, техниканы үйретеміз ақырындап. Сосын кішігірім штангаға ақырындап көше бастаймыз. Ол бір жеті балан қалай үйренеді, солай көше бастаймыз, көтере бастаймыз ақырындап. Салмағын ауырлата береміз. Давай, үйрен. Хорошо. Еще раз. Еще раз. Асықпа, не торопись. Яғни бір апта осылай жаттығады. Бір апта осылай жаттығады. Одан кейін техниканы үйренгеннен кейін келесі кішігірім штанга бар 7 килограммдық. 7 килограмм штангамыз осы, иә? Иә, 7 килограмм кішігірім штанга. Бұны былай негізі артта тұрамыз, бала құлап кетпес үшін. Страховка. Еще раз. Алғашқы жаттығулар осылай өтеді, сосын ақырындап уже 15 килограммдық штангаға көшеміз. Балалар осылай шынығып шыңдалғаннан кейін ғана зілтемірге жіберіледі. Оның өзінде тек ас салмақтан бастайды. Мамандардың айтуынша, болашақ чемпиондардың аяқ алысы осындай сынақтарда айқындалады. Сөйтіп жүзден жүйрік шыққандар үлкен спортқа жолдама алады. Енді штангымен басқа балаға көрсетейін. Так, Бақнұр, жүр. Рывок жасаш. Мынау рывок. Рывок деген ауыр атлетиканың бір әдісі, иә, жұлқа көтеру дейді қазақшасы. Тағы да, тағы да, асықпа, бақтым. Асығып кетті. Асықпа. Сасқалақтама, талчок жасыш. Рывок жаса, рывок. Иә, асықпа. Ақырын тарт. Қол дүзу. Қобалжып тұр ғой, қобалжып. Келерде күлдегенмейді ғой. Иә, қобалжып тұр. Шеш. Біз келе, сілтемірден кейінгі сатты қай қандай жаттығу болып кезіндер? Ырвок. Дайындайсыңдар бала. Бір жарым сағат. Бір жарым сағат. Енді баланың ынтасына байланысты. Кейбіреу балалар бар, тез тез жасайды, асығып, сөйтіп. Неше уақыт, неше ай, неше апта алғашқы дайындықтар? Алғашқы дайындық жетісіне 6 рет. Әрі қалай, таңертеңгісін және түстен кейін сағат 9-да, соны түстен кейін сағат 3-те. Және неше уақыттан кейін жарысына барасың деп қаланың неше уақытта бәрі қартайып дайын болады.
Алғаш келген баланы? Алғаш келген баланы ол балаға байланысты. Балалар бар мықты. Физически мықты, денелі. Олар бір ай қатысады, бір жарым ай. Одан кейін жарысқа апара берген ол. Әбден шынығады, мықты балалар. Ал әлсізде өтіп кішкен біраз ұзақ уақыт үйренгенше пока. Морально, психологически үйренгенше жарысқа апармай ғой. Тұрсамыз ғой, сынып қалмас үшін. Нәтиже шығарғы болады. Қанша қиын болғанмен Жандәулет әрбір келген баланың бетінен қақпайды. Әр қайсының бойындағы бір ерекшелігін байқап, нәтиже шығарсам дейді. Бүйтетін жөнінде бар. Өйткені осыдан 3 жыл бұрын бапкерлікті бастағанда бұл топты жүгіріп жүріп құрған өзі болатын. Мектептерді аралап, ауыр атлетикаға бала жинады. Енді жас маманның еңбегі еш кетпеуі үшін де тер төгетіні заңдылық. Енді басында, конечно, әр жұмыстың өзін алып кету бір шалма. Соң ақырындап балаларды іздедім, мектепке бардым, ары-бері жүгірдім, оқушыларды іздедім. Басында қиындау болған, басында балалар келетін мектептен. Бәрі келеді, қатсам деп келетін. Сонан кейін бір жеті өткеннен кейін ақырындап кете бастайды. Өйткені ауыр атлетика. Біреуіне жағады, біреуіне жақпайды. Мықты бала қалады, әлсіз бала ақырындап кете береді. Одан кейін ақырында балалар жинай бастадым. Басында үлкендер көбісі келе бастады. Сонан кейін ақырындап іріктеле бастады. Үлкендер бір-екі жыл қатысады, 11-ден кетіп қала бастады. А қазір уже кішкентай жасынан бастап ала бастадым оқушыларды. Үлкендер уже кетіп қалады. 9-дан кейін кетіп қалады, 11-ден кетіп қалады. Жандәулет бұрын өз айналысқанда ауыр атлетикада қазақ балаларының аз болғанын айтты. Күтебелік маман мұның бірнеше себебін алға тартты. Десе де бұл тенденция қазір өзгерген. Зілтемір спортындағы қарагөздердің саны жылдан жылға артуда. Қазақтар кішкене нетеді, ауыр атлетиканың кішкене жасқанады. Баланды берші десең, ой ауыр ғой, белін ауыртып алады, содан көбінесе қорқақтайды. Ақырындап енді қалыптасып келе жатырмыз ғой сөйтіп. Басында қиын болады негізі баланы. Кез келген балаға. Иә. Бірақ қазір балалар бар, иә? Моральны ғой бізде, ата-анасы особенно. Ата-анасы қорқақты жібермейді ғой. Бала да қорқады. Ата-ана қорыққаннан кейін бала да қорқады. Бала сескенеді. Әкем айтты, мамам айтты. Қатысып болмайды, беліңді ауыртып аласың. Жап жақсы қатысып келе жатқан баланы қайтарып алады да, ата-аналар қорыққаннан. Қазақтарда да көріп келе жатыр. Интернет желісінде де қазақтар көп. Соны көреді ғой. Көргеннен кейін, ата-аналарды көргеннен кейін қызыға бастайды ақырында. Балалардан да шығады дейсіз, қазақтардан да? Иә, бұйыртса шығады ғой, шығады. Ол генге байланысты. Генетически мықты болса бала шығады ғой ауыр атлетикадан. Үштөбеден ел чемпионын, әлем біріншілігінің, олимпиада ойындарының жеңімпазын шығарсам дейді Жандәулет бауырымыз. Ендігі мақсаты бала күнгі арман биігінен шәкірттерін көру. Негізі арман болатын бұрында, өнші орыс балаларын жандыр жүрген кезде Қазақстан чемпион шықса екен, немесе өзім шықсам екен деген. Қазақстан чемпион шықса, чемпион мира шықса, олимпиада шықса, конечно, арман сол ғой, қазақтар именно. Дәл осы залда үлкен топтың балалары да жаттығады. Дмитрий Ольховский баптайтын өрендерінде нәтижесі жаман емес. Бір ғана дәлел, былтыр ақшта әлемдік рекорд орнатқан Сайхан Тайсуевтің есімін ерекше атуға болады. За этот год наша школа именно дала 3 мастера спорта международного класса. Мысал үшін біздің мектебіміздің 3 шәкірті биыл халықаралық дәрежедегі спорт шебері нормативін орындады. Олар пауэрлифтингтен Билия Регина және ауыр атлетикадан Алексей Дроздов пен Сайхан Тайсоев. Сонымен қатар біздің балалардың арасында жетеуі спорт шебері дәрежесін еншіледі. Оның барлығы осы жылдың жемісі. Кішкене кешіктіріп алған дәрежелеріміз де болды, бірақ барлығы ойдағыдай деуге болады. Жаңа аталған шәкірттерімізден де басқа енді өсіп келе жатқан өрендер де бар. Олардың да нәтижесі көңіл қуантады. Бүгінде ауыр атлетикадан ел құрамасының қатарында қараталдық біраз зілтемірші бар. Оның барлығы Үштөбедегі осы залда жаттыққан спортшылар. Бұл ретте әрине бапкерлер еңбегі ерен екені анық. Мұндағы мамандар өз жұмысына үлкен жауапкершілікпен қарайды. Мәселен, Дмитрий карантин кезінде де жаттығуды үзбепті. Залға кіруге рұқсат болмағасын, шәкірттерін өзінің көлік жайында баптаған. Просто в один момент сказали: "Всё, в зал хода нету, всё закрыто, тренироваться негде".
Бір сәтте залымызды жауып тастады. Жаттығуға болмайды, тоқтатыңдар деді. Жаттығатын жер таппай қалдық сөйтіп. Амал жоқ. Бірақ жаттығуды тоқтатуға болмайды. Сөйтіп, көлік жайымнан автокөлігімді шығаруыма тура келді. Тазалап, жаттығуға керекті дүниенің барлығын орнаттық. Мектептен зілтемір сұрап алдым, оны әкеліп орнаттық. Күнделікті 5-6 бала дайындалып жүрді. Әрине, індет болғасын талаптарды да ұмытқан жоқпыз. Бір уақытта тек 2 баладан ғана дайындалды. Осылай жаттыға бастадық. Жаз болғасын жылы болды. Осының арқасында балалардың дайындығында үзіліс болған жоқ. Шеберліктерін шыңдай түсті. Негізінен республикалық жарыстарға баратындарды дайындадым. Сайхан Тайсуовтың ізін басып келе жатқан өреннің бірі Даниил Ли. Биыл 37 келіге дейінгі салмақта ел біріншілігін ұтыпты. Қарсыластарынан бір бас жоғары болған жерлесіміз сол жарыста рекорд орнатқан. Ногами сильно, ногу вперед выкидывай дальше. Держи, держи, ну и все. В первый же день, так как он легкий, ол жеңіл болған соң бірінші күні өнер көрсетіп, топ жарды. 64 келіні еңсеріп, Қазақстан Республикасының рекордын орнатты. Жұлқа көтеруден қалай болары белгісіз болды расында айтқанда. Басқа спортшылардың көрсеткіштерін бағамдап алдық. Сосын Данилге айттым, 64 келіні көтерсең, бірінші орын сенікі дедім. Ондай болса барамын, көтеремін деп ол кеткен. Е, айтқандай сөзінде тұрды. Барды да жоспарлаған межені орындап чемпион болды. Е, күтеміз ғой жақсы нәтиже. Тағы бір баламыз Варашилов Данил келесі күні жарыс жолына шықты. Оның да нәтижесі көңіл қуантарлықтай болды. Біз барлығына сенеміз, үміт артамыз. Данилдің көрсеткіштері жақсы болса, оны да қолдаймыз. Ұлттық құрама команда қатарына қосамыз. Сайхан Тайсуев те осы залда жаттықты. Сенімді ақтады. Құрама команда қалынды. Әлем біріншілігіне барды. Ұтты. Қазір енді Данилды байқаса, Қазақстан чемпионы ретінде оны да өз қатарларына шақыруы мүмкін. Егер солай болса, оған да қолымыздан келгенше көмектесеміз. Чемпион болуына көмектесеміз. Қайда қажет болса, сонда жібереміз. Үштөбелік өрендер пауэрлифтингте толағай табысқа қол жеткізіпті. Дмитрий Чебанов дейтін жас спортшы үш дүркін әлем және 2 дүркін Азия чемпионы атанды. Өкінішке қарай Дмитрийдің өзімен тілдесудің сәті түскен жоқ. Чемпион қазір ұлттық құрама қатарында оқу-жаттығу жиынында жүр. Бірінші рет Қазақстанның біріншілігіне апарды. Зілтемірді жатып көтеру жаттығуында жақсы болды. Ал қалған 2 жаттығуда осалдау болды. Бас бапкерде балаң әлсіздеу екен деп айтты. Сөйтіп Үштөбеге қайтып келдікте осал тұстарымызды түзетуге кірісіп кеттік. Көп еңбек еттік. Осылайша 2-3 ай дайындалдық та ел чемпионатында бақ сынадық. Дмитрий былтырғы чемпионаттың жеңімпазы көрсеткен нәтижені қайталады. Бір жылға жетпей, Қазақстанды ұтып алдық. Бірақ ел құрамасына кірмеген соң, әлем біріншілігіне қаржыны облыстан алуға тура келді. Облыстық спорт және дене шынықтыру басқармасының демеушілігімен әлем чемпионатына барып топ жарды. Әлем рекордын орнатты. Қыздарында көрсеткіштері тәуір. Мәселен, Валерия Калинка Қазақстандағы үздіктердің бірі. Бұрымды спортшыға Азияда да қарсылас шақ келмей тұр. Я начала тренироваться с 13 лет. Мен 13 жасымнан жаттыға бастадым. Алғашқы ел чемпионатында бірінші орын алдым. Бұған өте қатты қуандым. Спорт шебері нормативін орындадым. Осыдан кейін Азия чемпионатын ұтуды көздедім. Бапкерім де үнемі қасымнан табылды. Баптады. Осының нәтижесінде сары құрлықта топ жардық. Мұнымен тоқтауға болмайды. Қазір Шымкентте өтетін республика біріншілігіне дайындығымызды пысықтап жатырмыз. Үштөбелік өрендер мен бапкерлерінің мақсаты ауыр атлетикадан еліміздегі үздіктер қатарынан көріну. Ел намысын абыроймен қорғау. Жандәулет пен Дмитрий Ольховский бірлесіп еңбек етуде. Қос бапкерге сәттілік. Алтын уақыттарыңызды денсаулықтарыңызға арнаңыздар. Спортпен айналысыңыздар. Өйткені тәні саудың жаны сау. Хабарымыздың келесі санда жолыққанша. Алға! Қазақстан!